Ал Жезқазғандағы мыс қорыту зауыты қайтадан іске қосылды. Былтырғы күзде жұмысын тоқтатқан өндіріс ошағында күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп, жаңа технологияға көшкен. Енді мұнда ай сайын 8000 тоннадан астам катодты мыс өндіріледі. Ең бастысы, бір жыл бойы еңбеккерлердің ешбірі жұмыстан қысқарған жоқ. Жалақылары да сол күйі сақталған. Толығырақ аймақтағы тілшіміз Ардақ Асылханұлының бейнематериалында. Жезқазғандағы мыс қорыту зауыты жұмысын тоқтатқан кезде тұрғындардың дегбірі қашқан рас. Тіпті өңірдің енді болашағы жоқ. Кен қоры сарқылды деген алып қашып әңгіме желді есіп, халықтың көңіліне күдік ұялатқан еді. Алайда елбасының тікелей тапсырмасымен зауыт жұмысы аз уақытта жолға қойылды. Бұл ерекше маңызды оқиға. Өйткені ол экономиканың басқа салаларына да әсер етіп, халықты нақты жұмыспен қамтиды. Осының бәрі елбасының биылғы жолдауында аймақтарға берілген тапсырмаларын нақты орындалуы. Мамандардың айтуынша, күрделі жөндеуден өткен зауыт осы айда 2000 тонна катодты мыс өндіреді. Ал желтоқсанда өнім көлемін 8000 тоннаға жеткізу көзделіп отыр. Ең бастысы, мұнда қысқарту болған жоқ. Бір жыл бойы кәсіпорында еңбек ететін 1500 адамның жұмыс орны сақталып, жалақысы төленіп келген. Жұмыс орнында жүріп, жалақымызды 100% алып жүрдік. Сол енді міне бүгін қуанышты күн. Бұл зауытымыз қайтадан іске қосылып отыр. Ол енді елбасының арқасында жүргізіп отырған саясатының арқасында. Зауыт работает стабильно. Бүгінгі күні зауыт тұрақты жұмыс істеп тұр. Қараша айында алғашқы өнімді экспортқа шығарамыз. Қазір геологиялық барлау жұмыстарын Жезқазған төңірегінде бастадық. Соның арқасында кен қоры 80 жылға жететін кеніштердің жұмыс істеу мерзімі тағы да 40 жылға ұзаратын болады. Жезқазған Сәтбаев қалалары мен Ұлытау ауданын әлеуметтік экономикалық жағынан дамытудың кешенді жоспары аясында биыл аймақта геологиялық барлау жұмыстары басталған. Бұл мақсатқа Қазақмыс корпорациясы 50 миллион доллар қаржы бөлген. Кейін көптеген кен орындары ашылмақ. Ал өткен жылы елбасы тапсырмасына сәйкес кешенді жоспар 2020 жылға дейін ұзартылып, бөлінетін қаржы 3 есеге ұлғайған. Дәлірек айтсақ, 351 миллиард теңге бөлініп, өңірді дамытуға бағытталған 88 іс-шара енгізіліпті. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Қарағанды облысынан.